Баршаңызға сәлем, менің есімім Айгүл Ниязова. Алдымен видеоны қарамас бұрын менің каналыма тіркеліп кетіңіздер. Бүгінгі біздің өтетін тақырыбымыз мейоз және мейоз фазалары. Жалпы мейоз дегеніміз не? Мейоз дегеніміз нәтижесінде хромосома саны 2 есе азаятын және жасушаның диплоидты күйден гаплоидты күйге өтетін бөліну әдісі. Яғни бізде хромосома саны негізі 46. 46, яғни ол 2n. 2n, яғни ол бөлінген кезде оның саны 2 есе азайып кетеді. Гаплоид болып қалады. Міне бұл бөліну әдісін мейоз деп атайды. Негізі бізде гаметалар болады. Гамета дегеніміз 2 жыныс жасушаларын айтады. Бізде 2 түрлі жыныс жасушасы бар. Ол аталық жыныс жасушасы және аналық жыныс жасушасы. Оларды мынадай белгілермен белгілейді және олардан пайда болған жасушаны зигота деп атайды, яғни ұрық немесе. 2n дегеніміз ол міне мыналарда 1n, мынада 1n және екеуі қосылып 2n-ді құрайды. Демек, гаплоидты жиынтық, 2 гаплоидты жиынтық жасуша қосылып диплоидты ұрық жасушасын құрайды. Міне бұлар мейоз нәтижесінде көбейіп мейоз нәтижесінде көбейеді. Енді мына суретке қарайтын болсақ, бізде мейоз 2 кезеңнен тұрады, мейоз 1 және мейоз 2 деген. Мейоз 1 әр бір мейоз фазасы 4 фазадан тұрады: профаза, метафаза, анафаза, телофаза. Сәйкесінше мейоз 1-дің фазалары бірінші рим цифрымен белгіленіп, профаза 1, метафаза 1, анафаза 1 және телофаза 1 деп бірге жазылады. Енді мына жерде қарайтын болсақ, 2n және 4s дегенде, мұндағы n деген ол хромосома санын айтады, ал s бұл ДНК-ның саны, яғни хроматидтердің саны. Мейоз 2 де болды 4 фазадан тұрады: профаза 2, метафаза 2, анафаза 2 және телофаза 2. Мейоз негізі 2 кезеңнен тұрады. Мейоз бірінші кезеңді редукциялық бөліну деп атайды, ал екінші кезең эквационды бөліну. Редукциялық бөліну дегеніміз бұл жерде хромосома саны 2 есе кемейді. Ре деген сөз кему деген мағынаны білдіреді. Яғни 2n болып олар бөлінген кезде, 2n болып бөлінген кезде, олардың хромосома саны 2 есе кеп кетеді. Ал эквационды кезінде бұл n жасушалары дәл өзінде көшірме жасушаларды түзеді. Мейоз 1-дің бірінші профазасында мына анимациядан көруге болады, яғни бұл жерде хромосомалар жіңішке жіп түрінде көріне бастайды және әр хромосома хроматин 2 хроматиннен тұрады. ДНК алдын ала интерфазада репликацияланған болады және бұл жерде 2 хроматида хромосомаларды түзеді. Әр хромосома 2 апалы сіңлілі хроматидтен тұрады. Мейоздың профаза біріншісінде өте маңызды процестер жүзеге асады. Бұл жерде гомологты хромосомалардың біреуі аталықтан, біреуі аналықтан келетін ұқсас хромосомалардың жиынтығы. Бұл жерде конъюгация процесі жүреді. Конъюгация дегеніміз, яғни гомологты хромосомалардың бір-біріне жақындай түсуі. Бұл жақындаған кезде олар бір-бірінен жақындап биваленттерді құрайды. Бивалент дегеніміз осы 2 гомологты хромосомалардың бір-біріне жақындауы. Процесс бізде кроссинговер деп аталады, яғни гомологты хромосомаларының бөліктерінің алмасуы. 2 ұқсас хромосома бір-біріне жақындап, яғни олар айқасу, гомологты хромосомалардың айқасуы жүреді. Бұл кезде екеуі өзара гендермен алмасады. Сонымен мейоздық бірінші профазасында ядро қабықшасы еріп, центриолдар 2 полюске қарай жақындайды және бұл жерде ұршық жіпшелері пайда бола бастайды. Мейоздың бірінші метафазасында хромосомалар экватор жазықтығында орналасады. Яғни мына жерден көруге болады, экватор жазықтығында міне бірдей қиылыста орналасып тұр. Бұл метафаза кезеңін білдіреді.
Келесі кезең анафаза кезеңінің. Бұл кездегі гомологты хромосомалар ажырайды, центромера бөлінбейді, әр хромосома екі хроматид күйінде қалады. Бірінші миоздың бірінші телофазасында хромосомалар полюстерге жетеді. Бұл жерде ядро қабықшасы түзіле бастайды. Содан кейін цитокинез процесі жүреді. Цитокинез дегеніміз, яғни цитоплазманың бөлінуі. Бірінші миоз нәтижесінде бір жасушадан екі гаплоидты жасуша түзіледі. Миоз 2-ның екінші профазасында хромосомалар қайта ширатылып көріне бастайды. Ядро қабықшасы ыдырайды, ұршық жіпшелері түзіледі. Центромералар екі полюске қарай жылжиды. Метафазада хромосомалар жеке-жеке экваторға тізіледі, ұршық жіпшелері центромераға бекінеді. Анафазада центромерлар бөлінеді, бауырлас хроматидтер ажырап, жеке хромосомаларға айналады. Телофаза 2-де ядро қабықшасы түзіле бастайды, цитокинез аяқталып, яғни нәтижесінде 4 гаплоидты генетикалық жағынан әртүрлі жасушалар пайда болады. Митоз және миоз процестерін салыстырмалы түрде көруге болады. Митоз бұл дене жасушаларына, яғни сомалық жасушаларға тән болса, миоз бұл жыныс жасушаларына тән. Жыныс жасушаларының гаплоидты ересек ағзаның диплоидты жасушаларына, гаметаларға, яғни соның ішінде сперматозоид және овоциттерге тән екен. Митоз процесі бір бөліну, яғни 4 фазадан тұрса, миоз процесі 2 бөліну 8 фазадан тұрады. Бастапқы жасушалармен салыстырғанда жасушаның хромосома жиынтығы митозда өзгеріссіз қалады. 46 хромосома, 46 хромосомасы бар жасушалар пайда болады, ал миозда 4 жасуша пайда болады.